Бәрі де жұмысқа, оғы асылып бара саған. Уақыт нешемен кесті ол? Шамамен 7.5. Плюс минус 10 минут. 7.5. Или 120 минут кетті ма. Әлде сондай шоу 7.5. Сіз күнде қатынайсыз ба ол автобус? Жоқ, мен күнде қатынаспаймын. Тек анда жұмасында бір балаларға барамын, немерелерге. Сосын басқа бір шаруамен ерте шығу керек еді. Сосын шығып, не алсам, өмірде болмаған жағдай мені жастарға жақсы орынға отырғызды. Алдағы бір орын, бір затым бар. Ішінен боласы ойым жоқ. Бір уақытта бірі тарса жеткендей болды. Сол кезде мен мына алдында тұрған мына перила, мына тұрған стойка жаңағы темір. Енді өзімнің аяқ киімімді әжептәуір бір жаңағы зимний аяқ киім. Соның бәрін ана алдасырған алдымдар оның бәріне қалай өтіп ана автобустан 2 метр қашықтыққа барып жатырмын. Жаңағы қан деген саулап отыр мына маңдайдан, мұрнымнан сосын ауыздан қан деген секілді. Мен өтірік айтқанда да бір 2 литрдей қан төгіліп жатыр екен. Көзімді ашсам бір уақытта ешкім көмектескен жоқ, бәрі құлап жатыр. Мен ақырындап тұрып заттарымды қарасам, әлгі бір қорымда бір сазым бар еді. Соның ішінен мұрнымның қаны тек солып үйіліп сөгіліп қалды. Қазір ау дәрігерлер қандай көмек көрсетті? Дәрігерлер молодец. Мен ойладым енді әлі айтып отыр, ой кешігіп келді пәленше. Бір өтірік айтқанда бір 10 минут болған жоқ, бірінің артынан бір 13 машина келді. Сөйтіп біздер кемпіріміз екеуміз бір машинаға мінді. Сосын мен айттым, маған айт, сіз травматологияға барасыз, кемпіріңіз бір жаққа барады. Мен кемпірді тастап ешқайда бармаймын дейді. Нағылсыңдар да қосыңдар да кемпірдің қасында болам. Сосын мен жас балалар өзің сияқты сөйтіп кемпіріміз екеумізді жаңағы бір машинаға мінгізіп осы жерге алып келді. Сен келісімен мына жерде не бесін дейді ғой, көк ет тістің астындағы ет сол жығылып кеткен былай. Соны апарып бір кабинетке бірден сіктірді, қанауын тоқтатып, қанын тоқтатып. Сол мына жердің қаны көпке шейін сыйылмайтын. Содан мына жер әйтеуір осылай мұрынның қаны сыйылмайды, бірдеңе мылар шебер екен. Анандай болады. Бізде осының жанынан көп жүрем бізде осы. Балаларға барамыз, келеміз. Оны травматологияда айтып жатады. Оны мынандай бір қолдардан керемет іс келетін қазақтың балалары тіпті енді қалай деп айтайын, өзімнің балаларым сияқты бәрі ата қай жеріміз ыңғайлы, қай жерге отыр, мына жерге отырсаңыз ыңғайлы бола ма? Мен бес аузымда қанды сүртіп жатыр. Енді туған баладан кем емес былайша айтқанда. Былай қазақша айтқанда алақанға салып алып кетті. Содан өздері көтеріп әйтеуір осы сөйтті бүйтті, қан алдым, анализ алдым, енді осы жерде емделіп жатырмыз. Сол кемпірмен бара алмай жатырмын. Бұл жаңа ғана жерде қайтадан реанимация деген бір кабинет бар екен жаңағы. Тірілту дей ма жаңағы, оның орысша сөзі бар. Реанимация. Мен енді өзім бірдеңе жорғалап барайын десем, олар айтады, жоқ сізге жууға болмайды, мына қабырға сынып қалған. Бұл бір екіншіден сосын көп қан кескен, басыңыз айналады, құлап қаласыз деп жібермейді. Енді маған да айтады, мына қыздар қазір реанимацияда бәрі дұрыс болса, осы жерден бір кабинет беріледі, осы жерге келеді. Сосын